Кемеровадағы сауда орталығына отты біреу қасақана қойған болуы мүмкін. Бұл туралы өртке байланысты қамауға алынған осы мекеменің басшылығы мен қызметкерлері мәлім еткен. Және олардың сөзінше біреу өрт дабылын оқиғадан 15 минут бұрын ғана сөндіріпті. Сот сейсенбі күні Зимняя Вишня сауда орталығының басқарушысы Надежда Суденконы, техникалық директор Георгий Соболевті және өрт дабылын орнатқан компания директоры Игорь Полозиненко мен оның қызметкері Александр Никитиннің тұтқындалуы мерзімін 72 сағатқа дейін ұзартты. Бүгін Ресейде жалпы ұлттық қаралы күн. Тергеу комитетінің мәліметінше мәйітханаға 59 адамның денесі жеткізілді. Алайда бұдан бөлек ведомствоға 67 адамның із-түзсіз жоғалғаны туралы мәлімдеме түскен.